Баршаңызға сәлем. Бүгін біз алғашқы сабағымызды бастаймыз, яғни закваскалы ашытқылы суды дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге 2 қызыл алма қажет болады. Бұл алманы біз жумаймыз, тек қана осылай сүлгімен, орамалмен сүртіп қана қоямыз. Себебі сыртындағы бактериялар біздің ашытқы дайындауымызға өте қажет. Енді осы алманы аламыз да, ұсақтап, жіңішкелеп турап шығамыз. Яғни баклажканы осына сиятындай етіп. 1 немесе 1,5 литрлік баклажкаға 300 грамм алманы өлшеп саламыз. Баклажкаға салған кезде алманың ортасы да жарай береді, ішінде дәнді мен болса да бола береді, оған қорықпаңыздар. Закваскаға бұл ешбір әсер етпейді. Барлығысын осылай өлшеп салып аламыз. Егер 300 грамм алма болмаса, 1 қызыл алма жарайды. Баклажкаға біз 300 грамм алманымызды салдық. Енді 300 миллиграмм су құюымыз қажет. Бұл су қайнаған немесе газдалған болмауы қажет. Тек қана салқын кранның суы тұндырылған, яғни хлоркасы бар болса, оны біз бірнеше сағатқа тұндырып қоямыз. Немесе фильтрден. Міне менде 2 баклажка, біреуі фильтрдікі, біреуі кранның тұндырылған суы. Екеуіне де салдым, бірдей нәтиже шықты. Баршаңызға сәлем, қалдарыңыз қалай? Міне біздің ашытқы суымыз дайын болды. Көріп отырғандай, баклажкамыз тырысып тұр. Оны басып, және газын шығарған кезде көруге болады. Ақырын ашып қараймыз. Ашқан кезде кейбір қыздарда атылуы мүмкін. Абай болыңыздар. Міне газымыз шығып жатыр, көпіршіктеніп. Осылай дайын болу керек. Закваска ашытатын кезде ыдысымыз, банкамыз өте құрғақ, ешбір иіссіз болу керек. Менде көп мөлшерде жасағандықтан 2 литрлік банка алдым. Ашытқы суымызды сүзіп аламыз. Және осындай таразы қажет болады. Сол таразыға барлық судың мөлшерін осылай сүзіп, өлшеп аласыздар. Керек мөлшерде ашытқы суымызды өлшеп алып, бірге бір етіп, ұн қосамыз. ұн мен суды жақсылап араластырып, құрғақ масса арасында болмау қажет. Қасықпен немесе қолмен араластырсаңыз болады. ұн мен ашытқы суды бір-біріне араластырып, жақсылап осындай қою қылдырып, қамыр илеу жасап аламыз. Соны біз өзіміздің банкамызға саламыз. Бұл банканың бетін жауып, тоңазытқышта 2 күн тұрады. Ол осы уақыт аралығында көтеріліп түседі, бұл өте қалыпты жағдай. Келесі сабақта кездескенше, әзірге осы этаптарды жасап көріңіздер. Міне біздің закваскамыз банкадағы 2 күн тоңазытқышта тұрды. Енді қазір бұны біз стартер ретінде алып, 100 граммын апара қоятын боламыз. Қазір біз бұдан 100 грамм мен бұған фильтрдің суын қостым. Өткен алдындағы видеода көрсеткендей, фильтрмен де кранның да суынан менде алманың дрожжа суы дайындалғанда бірдей нәтиже көрсетті. Енді біз бұны шыны немесе пластмасс банкалар болады ғой, соған салуымыз қажет болады. Міне менде мұндай пластмасс ыдыс, мен закваскаларымды осыған салып отырам, яғни аппараттарда болады, немесе бұрап жапсаңыздар да болады. Міне
апаран өскенін байқау үшін мен осындай резинканы қолданамын, яғни өсу деңгейін байқау үшін, динамикасын байқау үшін. Міне,